Достар, баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен асқабақтың қартаюдың алдын алатыны туралы сөйлесетін боламыз. Видеоны көрмес бұрын маған подписка жасап, лайк қоюды ұмытпаңыздар. Асқабақтың құрамында темір өте көп, сонымен қатар калий, кальций, магний, қант, ақуыздар мен жеткілікті В, С, Д, Е, Р және сирек кездесетін Т дәрумені бар. Ал құрамындағы А дәрумені жараны жазуға, күйік шалған жерді кетіруге көмектеседі. Ол үшін асқабақты үккіштен өткізіп, зақымданған жерге 2-3 сағат компресс жасап, түнгі уақытта байлап қою керек. Асқабақ жүрек, бүйрек ауруларын және іш қату кезінде өттің қабынудан жақсы ем болады. Сол себепті дәрігерлер де асқабақтан жасалған тағамдарды көбірек жеуге кеңес береді. Асқабақтың құрамында Е дәрумені ерте қартаюдың алдын алады. Ол бетке әжім түсірмей, бетке шығатын дақтардың алдын алады. Сонымен қатар Е дәрумені бел мен иықтың ауруын жеңілдетеді және салқын тиюден сақтап, иммунитетті көтереді. Әрі адам ағзасын түрлі бактериялардан қорғайды. Сирек кездесетін Т дәруменінің арқасында асқабақ семіздіктен сақтайды. Оны сиыр етімен қосып дайындаса керемет тағам болып шығады. Ол асқабақты көп жейтін адамдардың бет-жүзі әрленіп, көңіл-күйі көтеріңкі жүреді. Асқабақта кездесетін майда талшықтар іш қатуды болдырмайды, қатерлік ісік ауруынан шалдықпауға көмектеседі. Ал С мен және В дәрумендері адам денесіне жиналып тұрған тұздарды шығарып, қан қысымын реттейтін қасиетке ие.